Сәлеметсіздер ме оқушылар, қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бос уақытты жоспарлау. Бүгінгі сабақта ғылыми және публицистикалық стильдегі мәтіндердің құрылымы мен рәсімделуін еске түсіріп, жанрлық және тілдік ерекшеліктерін талдайсыз. Публицистикалық стильдің жанрлық және стильдік ерекшеліктеріне сай тілдік құралдарды орынды қолданып, шағын мақала жазасыз. Олай болса, бүгінгі сабақта кездесетін жаңа сөздермен таныс болайық. Физиология – биологияның маңызды салаларының бірі. Әлеуметтану – адамдарды әлеуметтік ортасы немесе мәдениетіне қатысты зерттеу. Іскер – қолынан іскелетін шебер пысық. Енжарлық – адамның белсенділікке қарама-қарсы қасиеттерінің бірі. Ағымдағы жұмыс – күнделікті кезектегі жұмыстар. Оқушылар, жаңа сөздерді естеріңізге сақтап алыңыздар. Олай болса, бүгінгі сабағымыздың ой түрткі сұрақтарына назар аударайық. Бос уақыт деген не? Тайм менеджмент дегенді білесіз бе? Бос уақытты қалай жоспарлау керек? Оқушылар, осы сұрақтардың жауабын алу үшін алдағы ақпараттарға мұқият назар аударайық. Олай болса, мәтінді менімен бірге оқыңыздар. А мәтіні. Бос уақыт адамның физиологиялық қажеттіліктерін қанағаттандыру, рухани және материалдық қызығушылықтарын өз қалауына сәйкес жүзеге асыруға қолданылатын, оқу және еңбек әрекеттерін орындаудан тыс қалған жалпы уақыт көлемінің бөлігі. Әлеуметтанушы Арлов, бос уақыт адамның еркін әрекет аймағы мен дамуы болып табылатын әлеуметтік уақыттың бір бөлігі. Ол әр адамның рухани даму деңгейі мен барлық әлеуметтік қатынастар жиынтығымен қамтамасыз етілген дейді. Арлов педагогикаға қатысты мынандай пікір білдірген. Бос уақыт ең алдымен жас ұрпақтың мектептегі, одан тыс отбасындағы тәрбиелеу мәселесі. Бос уақытты тиімді пайдалану мәдениеті оқудан тыс әрекеттерін ұйымдастырудан ғана емес, күнделікті осы әрекеттің мазмұнын, формаларын дұрыс таңдаудан, танып білуге деген қатынасынан тұрады. Оқушылар, ақпарат түсінікті болса, тапсырма орындауға көшейік. Ғылыми стильдің құрылымы мен рәсімделуін еске түсіріп, мәтіннің жанрлық және тілдік ерекшеліктерін талдаңыз. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше экранға назар аударып, тексеріп көрейік. Жанры – ғылыми стильде жазылған мақала. Мәтіннің мазмұны – нақты, айтылған пікір тұжырымды, дәлелді. Тілдік ерекшеліктері – терминдердің қолданылуы, физиология, материалдық, педагогика, форма, тағы басқалары. Мақалада нақты дәлелдер келтірілген. Пайдаланылған әдебиетке сілтеме жасалған. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дұрыс шықты деп ойлаймын. Жарайсыздар, олай болса, келесі кезекте тағы бір мәтінді бірге оқиық. Ә мәтіні. Мен бүгін сендерге уақытыңды дұрыс жоспарлаудың бірнеше құпиясын ашамын. Іскер адамдар оған арнайы термин ойлап тапқан екен. Ол тайм менеджмент. Тайм менеджмент уақытыңды дұрыс жоспарлау өнері. Ол бір тәулікті 48 сағатқа айналдыратын сиқыр емес, бірақ көп шаруаттандыруға үлгерудің бір жолы. Қалай ойлайсың? Іскер адамның негізгі қасиеті не? Кез келген іскер адамның негізгі қасиеті өз уақытын дұрыс жоспарлай алу білігі. Уақытты жоспарлай алуға үйрену қажет. Ағымдағы және алдағы жасалатын жұмыстарды жоспарлап, күн сайын күнделікке жазып отырыңдар. Оны ұмытпау үшін енжарлық танытпай, ұялы телефондарыңа да жазып алуларыңа болады. Өз жұмыстарыңды 3 категорияға бөліңдер. Өте маңызды, маңызды, күнделікті. Нақты мақсат қоймасаңдар, көп уақыт пен күш қайраттарыңды бекер жоғалтып аласыңдар. Жоспарланған жұмысты орындау мерзімін мөлшерін нақтылау қажет. Ол міндетті. Өйткені уақытым болса жасаймын мен, бір сағаттың ішінде жасаймын деген ұғымдардың айырмашылығы үлкен. Бірінші жағдайда ақталуға себеп табылады, ал екінші жағдайда белгіленген міндетті орындауға қатаң шектеулі шарт қойылады. Жоқ деп айтуға үйрену керек. Біреулердің өзіңді пайда келмейтін жұмысқа тартуына жол берме. Маңызды нәрселерді жай нәрселерден ажыратуды үйрену керек. Оқушылар, ақпарат түсінікті болды деген ойдамын. Олай болса, тапсырма орындап көрейік. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріңіз. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, экранға назар аударыңыздар. Іскер адамдар не ойлап тапты? Іскер адамдар тайм менеджмент деген арнайы термин ойлап тапты. Тайм менеджмент деген не? Тайм менеджмент уақытыңды дұрыс жоспарлау өнері. Қалай ойлайсың? Іскер адамның негізгі қасиеті не? Кез келген іскер адамның негізгі қасиеті өз уақытын дұрыс жоспарлай алу білігі. Нақты мақсат қою не үшін маңызды? Нақты мақсат қоймасаң, көп уақыт пен күш қайраттарыңды бекер жоғалтып аласыңдар. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дұрыс болды деген сенімдемін. Олай болса, келесі кезекте тағы бір тапсырманы орындайық. Публицистикалық стильдегі мәтіндердің құрылымы мен рәсімделуін еске түсіріп, жанрлық және тілдік ерекшеліктерін талдаңыз. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, бірге тексерейік. Жанры – мақала. Жұртшылықтың санасына ықпал ету мақсатындағы сөйлемдері. Уақытты дұрыс жоспарлаудың құпиясын ашамын. Жоқ деп айтуға үйрен. Енжарлық танытпа. Біреулердің өзіңді пайда келмейтін жұмысқа тартуына жол берме. Эмоционалды экспрессивті сөздер. Құпиясын ашу. Сиқыр емес. Енжарлық таныту, бекер жоғалту, қатаң шектеу. Перефразалар мен қосарлы сөздер, іскер адам, ағымдағы жұмыстар, тайм менеджмент, күш қайрат. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дұрыс болғанына сенімдімін. Жарайсыздар. Олай болса, келесі кезекте тағы бір тапсырманы орындап көрейік. Ұсынылған екі мәтіннің қандай стильде жазылған мақала екенін анықтап, тілдік ерекшеліктерін талдаңыз. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Оқушылар, ұсынылған мәтіндердің қандай мақала екенін анықтай алдыңыздар ма? Олай болса, біздегі жауап үлгісіне назар аударып, салыстырып көріңіздер. А мәтіні ғылыми стильде жазылған. Себебі, мәтін үзіндісінде бос уақыт ұғымы нақты дәлелдер арқылы түсіндірілген. Айтылған пікірі тұжырымды, дәлелді. Мәтіннің мазмұнында тақырыпқа сай терминдер көп кездеседі. Мәтін көлеміне қарай орта топқа жататын ғылыми мақала. Ә мәтіні публицистикалық стильде жазылған, себебі үзінді қоғамдық өмірмен тығыз байланысты, қоғамдық өмірде өзгерістер мен жаңалықтардан хабардар етеді. Логикалық жағынан қисынды да дәлелді, көңілге қонымды, бұқараға ықпал етеді. Мақсаты көпшілікке әсер ету, бұқаралық ақпарат беру, жаңалықпен бөлісу. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дұрыс болғанына сенімдімін. Жарайсыздар, олай болса келесі тапсырманы орындау үшін аудио мәтінді мұқият тыңдаңыз. Мазмұны бойынша негізгі 3 ақпаратты жазыңыз. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Адамдарды уақытты қадірлейтіндер және уақытты қадірлемейтіндер деп 2 топқа жіктеуге болады. Біріншісі уақытты қадірлейтіндер. Мұндай адамдарда мейлі қандай іс болсын, алдын ала дайындаған айқын мақсаты, соған жету үшін белгілеген жоба жоспары, өзіне қойған қатаң талабы болады. Олар күнделікті өмірде қажырлы, қарапайым, үнемшіл болып көп іс тындырады. Өзін алдайтын, уақытты босқа өлтіретін баянсыз, мән-мағынасыз іспен айналыспайды. Сіз өзіңізге бойымда өзіме тән қандай кемшілігім мен артықшылығым бар, қай бағытта нендей кәсіпке ыңғайым келеді деген сияқты сұрауларды үнемі қойып жүргеніңіз жөн. Әр адам уақытты босқа өткізбей, өзіне және қоғамға пайда келтіретін іспен айналысуы қажет. Уақытты дұрыс пайдаланған адам өзінің рухани жан дүниесін одан әрі кемелдендіріп, өмірде көздеген мақсатына тез жете алатын болады. Оқушылар, мәтіннен негізгі ақпараттарды теріп жаза алдыңыздар ма? Ендеше салыстырып көрейік. Бірінші ақпарат: уақытты қадірлейтін адамдарда алдын ала дайындаған айқын мақсаты, жоба жоспары, өзіне қойған қатаң талабы болады. Екінші ақпарат: олар өзін алдайтын, уақытты босқа өлтіретін баянсыз, мән-мағынасыз іспен айналыспайды. Үшінші ақпарат: уақытты дұрыс пайдаланған адам өзінің рухани жан дүниесін одан ары байытып, кемелдендіріп, өмірде көздеген мақсатына тез жете алады. Оқушылар, сіздерде осындай ақпараттарды жазалғандарыңызға сенімдімін. Олай болса, соңғы тапсырмаға көшейік. Ұсынылған нұсқаның бірін таңдап, шағын мақала жазыңыз. Сіз қай топқа жатасыз? Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Оқушылар, шағын мақала жаза алдыңыздар ма? Ендеше тексеріп көрейік. Жауап үлгісіне назар аударыңыздар. Мен уақыттың қадірін білемін. Тілімізде бос уақыт деген ұғым бар. Бір сәт ойланып көрейікші. Осы ұғымды кім қалай түсініп жүр? Біреулер оны әлеуметтік желіде уақыт өлтіріп, түрлі ойындар ойнау десе, енді біреулер сол уақытты дұрыс жоспарлаудың арқасында талай нәтижеге жетіп жүр. Айырмасы тек бұл ұғымды кімнің қалай түсінуінде жатқан сияқты. Неге екінші топтағы іскер жандардан үлгі алып алға ұмтылмасқа? Мен өзімді уақытты қадірлейтін жандар тобындамын деп ойлаймын. Себебі менің аптаның әр күніне, әр сағатына жасалған өзіндік жоспар кестем бар. Онда менің күнделікті сабақтан тыс кездегі бос уақытымның бәрі нақты жоспарланған. Уақытты кері қайтара алмайсың. Сондықтан оның қадірін біліп, зая кетірмейік, достар. Оқушылар, сіздерде қызықты мақала жаза алдыңыздар деген ойдамын. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта ғылыми және публицистикалық стильдегі мәтіндердің құрылымы мен рәсімделуін еске түсіріп, жанрлық және тілдік ерекшеліктерін талдадыңыздар. Публицистикалық стильдің жанрлық және стильдік ерекшеліктеріне сай тілдік құралдарды орынды қолданып, шағын мақала жаздыңыздар. Оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.